Лондонда қайырымдылық жарысы өткізіліп, жиналған қаражат Қазақстандық аяла қоғамына жіберілмек. Бұл ақшаға мекеме балалар ауруханаларына медициналық құрал-жабдықтар сатып алады. Марафонның ұзындығы 10 шақырым болды. Жарыстың алғашқы нәтижелері жайлы тілшіміз Дариға Ташенова баяндайды. Алғашқы қайырымдылық жарысына 37 адам қатысты. Олардың ішінде корольдікте тұрып жатқан қазақстандықтар да бар. Студенттер, дипломаттар мен ұлттық компания қызметкерлері балаларға көмектесуге ниет білдірді. Бүгіні Лондондағы әйгілі Гайд-паркте күн райы шуақты болып, шара қатысушыларының көңіл күйіне жағымды әсерін тигізді. Сайыскерлер 5 шақырымдық екі шеңберді оңай жүгіріп шықты. Оларды 12 қиылыс бойында арнай бақылаушылар белгілеп отырды. Марафонда 29 жастағы кәсіпкер Гарри Сейвери жеңімпаз атанды. Ол 10 шақырымды 44 минут 45 секунд ішінде жүгіріп шықты. Гарри жүгіруді жақсы көргенімен мұндай шапшаңдықты өз-өзінен күтпеді. Бұл бизнесменнің жүгіріп шыққан ең ұзақ қашықтығы екен. Жарыс күшті өтті. Мен шынайы ләззат алдым. Менің Қазақстанда достарым бар, сол себепті сайысқа қатыстым. Жақсы іс жарым ырыс дейді. Қазақстандағы достарыма сәлем айтқым келеді. Олар өте тамаша кісілер. Жеңімпаздың аттасы Гарри Коп алғашқы ондықтың қатарында. Бұл азамат ең белсенді британдықтардың бірі. Қазақ еліне үлкен қызығушылық танытады. Гарри 2 жылын Алматы қаласында өткізіп, білім беру саласындағы ауқымды жобаларды дамытуға атсалысқан. Сол уақыттан бері аталған жарысты ұйымдастырушылармен тығыз байланыста. Үздік үштіктің қатарынан табылған алғашқы қазақстандық ғалым Маратов болды. Ол кәсіби спортшы, бұған дейін теннистен Қазақстан құрамасында өнер көрсеткен. Ғалым қазір Лондонда тұрып жатыр. Осындағы теннис мектебінде жетекшілік етеді. Осы жолы ғалымға жеңіс тұғырынан табылу үшін 1 минут 3 секунд қана жетпей қалды. Барлығы керемет өтті. Айналам өте әдемі. Мінекей еліміздің туын әкеліп, жерлестерімізді қолдауға келдік. Әйелдер лигасында тәжірибелі желаяқ Эмине Башак үздік атанды. Спортшы бұл марафонға тыңғылықты дайындалғанын жасырмайды. Жеңімпазға алтын алқа және құнды сыйлықтар табысталды. Бұл менің алғашқы сайысым емес, жеңіске жеткеніме қуаныштымын. Барлығы жоғары дәрежеде өтті. Жеңіске жетпесе де жарысқа белсенді атсалысқан олимпиада чемпионы Серік Сапиев те сыйлықтан құр қалмады. Қазақстандық боксшы қазір Лондонда тіл үйреніп жатыр. Екі елдің серіктестігін спорттық тұрғыдан ғана емес, достық негізінде нығайтатын аталған жарыстарды жылда өткізу дәстүрге айналмақшы. Акциядан жиналған қаражат мұқтаж адамдарға жөнелтіледі. Алғашқы лондондық жарыс аз да болса 1000 доллар жинапты. Бастысы ниет пен көңіл екенін ескерсек, қайырымдылық шарасының аясы кеңейеріне сенім бар. Дариға Ташенова, Мәншүк Мақсұтқызы, Байлық Құдайбергенова, Лондон, Ұлыбритания.